Сәлем, достар, достар, достар! Бүгін видеоның тақырыбынан көргендей, көргендеріңіздей, достар, бүгін біздер Криштиану Роналдоның түрмесінен қашатын боламыз. Ал біз видеомызды бастаймыз, ал кеттік. Мінекей, мына жақта бізде Криштиану Роналдо тұрған болатын. Міне, Криштиану Роналдо міне тұр. Ал біз кеттік, достар, қашайық. Криштиану Роналдудың түрмесінен қашатын боламыз. Мына жақта бүкіл қызыл. Ал кеттік, Криштиану Роналдудан қашамыз. Опа, ашу керек мынаны. Оп, ну, ашамыз. Опа, аштық. Және де біз бірінші уровеньнен өткен болатынбыз, достар. Және де осылай жүріп кетеміз и және де былай көтерілеміз. Достар, давай, сіздер каналға тіркеліп, лайк басып отырайық, бір бірімізді қолдайық. Үстеміз да бүйтіп, опа, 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 и және де опа, оп, бастар оңай болады енді, достар. И опа, қазір біз Криштиану Роналдуға баратын боламыз. Опа, мінекей, Криштиану Роналдуға келген болатынбыз. Опа, и және де как Криштиану Роналду кетті былай қарай, біз кеттік, мынаны басамыз. Опа, и және де Криштиану Роналдудан қашамыз. А, қашамыз, қашамыз Криштиану Роналдудан. Криштиану Роналду қатты жүгіреді, қатты жүгіреді. Давай, давай, қашамыз, қашамыз, Криштиану Роналдудан қашамыз, қашамыз. Болды, Криштиану Роналду қалып қалды біздің артымыздан. И және де осылай көтерілетін боламыз. Сүй, давай дейсің да, осылай қысырып жатқан кезде түсіп қалсақ. И және де бізде ашылып тұр екен. И кеттік. Ал Криштиану Роналдудан қашып кеткен болатынбыз. И туалетке келдік. Туалеттен, қателеспесем, осы орта жақтарында, міне, бірден таптық. И күректі аламыз, қазамыз. Опа, опа, оп, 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 оп. Ой, мынау неғып қаза алмай қалдық? Біз қазір бесінші уровеньде жүріп екенбіз. Мынау неғып қазылмай жатыр? Опа, қазылды. И біз алтыншы уровеньға келген болатынбыз. Бұл алтыншы уровень енді оңай болу қажет. Опа, паркур осындай Криштиану Роналдоның. И және де, достар, опа, жетінші уровеньға келген болатынбыз. Опа, ай, достар, сонда құлап қалған болатынбыз. Жетінші неге келген болатынбыз? Ай, достар, ну, керегі жоқ бізге. Жетінші уровеньға келдік. Криштиану Роналдоның саны. Ай, достар, Роналдо әдейі осыны қиындатып қойған сияқты. Ай, достар, асықпай біз өте берейік, достар. Бұл жақта бізде уақыт шектеулі емес. Опа, опа, и опа, болды, біз сегізінші уровеньға келдік. И және де аузына кіреміз. И осылай лаваға түсіп кетпей өтетін боламыз. Бізде Криштиану Роналдоның тоғызыншы уровеніне келген болатынбыз уже. Криштиану Роналдоның Криштиану Роналдоның паркуры оңай болып жатқан болатын, әлі қиын емес. Енді қиындары басталады ау деймін. Ой, бізде жетіп үлгерген жоқпыз ба? Не, үлгеріп едік қой, достар, біз негізінде. И және де үлгермейміз, үлгермейміз, артқа қайта салайық. Үлгермейміз, яғни үлгермейтін едік негізінде. Опа, опа, оп, и және де үлгердік. И былай шетке тұрамыз. И және де тезірек жүгір, жүгір, та жүгір, менің персонажым. И 10-шы орынға келдік. Мессидің саны бұл. Ал енді бұл жерде біз Криштиану Роналду кеткен кезде, давай, давай, жүгір, жүгір, Криштиану Роналдодан жүгіреміз, жүгіреміз, жүгіреміз. И мынаны бұраймыз. И және де Криштиану Роналдоға қазір саламыз. И сөйтіп қайтып барып, а, жоқ, салмаймыз, салмаймыз. Давай, Криштиану Роналдодан қашамыз. Криштиану Роналдо, сен бізге жете алмайсың. Опа, Криштиану Роналду жүгіре алмайды. Достар, мен негізі Криштиану Роналдудың фанатымын. Ал кеттік, достар, осылай өте беретін боламыз. Короче, өтіп қойдық. И және де кеттік тағы. Енді мынаны бұраймыз. Опа, и және де көтерілетін боламыз. Біз қазір 12-ші уровеньдамыз, қазір 13-ке баратын боламыз ау. Ал кеттік, жеттік. И және де біз 13-ші уровеньдамыз ғой. Мына қай уровеньдамыз? Ішіп алайық мынаны, коктейльді. Енді біз қатты жүгіретін боламыз. Опа, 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 және де опа, и опа, осылай, осылай, осылай. Жүгіреміз, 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 жүгіреміз. Осылай, осылай, достар, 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 давайте каналға жазып кетейік. Мен осы видеода қанша рет Криштиану Роналду деп айттым? Давай, жазып кетейік, достар. Мә, мен жаңа атылып қалдым. Давай, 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 жынданбаймыз. Опа, опа, жынданғаннан түк шықпайды. Опа, опа, оп, опа. Міне, қайттан жаңағы жерімізге келген болатынбыз, достар. И және де опа, и оп, оп, и опа, жетіп қалған болатынбыз. Біздің протеиніміз таусылған болатын, оны өтей салайық. Біз таза өтетін боламыз, тек таза өзіміздің күшімізбен өтетін боламыз. Қазір біз 52 процентін, 50 процентін өткен болатынбыз біз. Ненің не заты, короче, біз 50 процентін өттік мынау түрменің. Енді бізге 50 проценті қалған болатын. Бізде видеоның ұзақтығы қанша болыпты? 5 минут болыпты уже. 5 минутта жақсы бұл нәтиже. Опа, дроп осылай тастаймыз. И және де мынаны сындырамыз да, и ана ілінуіміз керек. Ай, іліне алмай қалдық. И және де опа, ей, ілінсей, мынау неғып ілінбей қалды? Достар, достар, давай. Опа, ілінді. Және де көтерілеміз. Бізде 13-ші уровень. И осылай және де осыдан былай, давай, давай, давай. 56-шы уровеньға келген болатынбыз. И және де осылай, міне, өтіп жатқан болатынбыз. Мына желге төтеп береміз. Давай, давай. Ал, достар, біз уже 56-шы уровеньдеміз, енді 60-шы уровеньға өткен болатынбыз. Достар, давай, каналға тіркеліп, лайк басайық. Давайте, достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Активті көтеріп кетейік. Ал осылай, мінекей, достар. Опа, ей, опа, ой, тоқта, таудиап, не болып қалды мынау? Опа, и және де оп, и оп, опа, болды. И және де осылай. И да, тиындарды да жинап жүре ма, білмейді екенмін әйтеуір. И және де біз аналарды өшіруіміз қажет. Осылай секіреміз. И және де осы жаққа барып, мынаны бұраймыз. Біреуін өшірдік, енді тағы да біреуін өшіруіміз қажет. Мына жақта мінбей, ана жаққа баруымыз қажет. И сосын тағы да қайсысын өшіруіміз керек? И және де опа, астымызда жаңағы жел тұр. И оп, бұрадық. И опа, опа. И және де бүкілін өшірген сияқтымыз. Енді төбесіндегі біреуі ғана қалған болатын. Ананы өшіреміз и сосын өте берсек болады. И да, бұраймыз. Достар, кешірім сұраймын, мен мұрным бітеліп тұрған болатын, сол кейбір кезде сөйлей алмай жатқан болатынмын. Опа, ана тиынды жинап алайық. Бізде 27 тиын болған болатын, 30 тиын болды. И және де осылай секіреміз. 33. Короче, тиындарды жинап жүру керек екен, мен білмейді екенмін. 16-шы уровеньға келген болатынбыз, достар. Ал 17-ге келдік. И және де тезірек, опа, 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 оп. И және де сразу хоп, хоп, хоп. И осылай сразу хоп, опа, и оп, и оп, и хоппа. Енді 68-ден өттік. Енді, достар, қиындары басталады. Бұл Баридің 72-ші уровеньдамыз біз енді. Опа, енді мына жақтан бүйтіп секіреміз, секіреміз. И мынаған дәл түстік. И және де кеттік, достар. Ал бізде ойын қызық болып жатқан болатын. Енді біз мына жақта кофейняға келген болатынбыз. Криштиану Роналду повар. Мына жақта біз тиын жинап алайық. Братан, жүр, кеттік, братан, братан. Ей, ей, мынау не болды? Бә, давай, жүгір, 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 жүгір. Давай, алып ал. Ей, қайда біздің? Опа, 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 опа. Атамыз, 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 атамыз. Болды, сынған болатын біздің Криштиану Роналдомыз. Енді кеттік, достар, ары қарай жалғастырамыз. Есік ашылды бізде. Енді ана тиындарды жинап алатын боламыз. И, достар, фу, сырғанайтын боламыз. И осылай, оп. Ей, ну неғып жетпей қалдық? Мә, достар, мынау жетпей қалып жатыр қой. Тоқта, дұрыс түсу керек бізге. Опа, осылай келеміз да. Опа, оп, енді қатты сырғанадық. Енді келеміз да. Ей, неғып, достар, біз қатты секіре алмай жатырық? Опа, енді қатты жүгіріп келу керек шығар. Опа, опа. Хью, болды, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Хопа, жеткен болатынбыз, достар. Финишқа жеттік. Және де мына жақта не істейміз? А, ана жақта мынау тұр. Біз 84 уровеньдамыз, достар. Бүгінгі бөлімде біз мынаны бітіріп тастауымыз керек. Короче, аяқтауымыз керек. Бұл нені? Короче, түрмені аяқтап тастауымыз қажет. Давай, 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 давай. Опа, опа, жарайды, өтеміз осылай. Достар, сіздер каналға тіркеліп кетейік. Давай, құрдан қол отпайық, достар. Давай, мен бұл видеоны түсіремін, монтаждаймын. Короче, авасын істеймін, достар. Сіздер сонда дым баспай өте бересіздер ма? Давай, лайк басып тіркеліп кетейік. Ал сіздерде аккаунт болмаса, аккаунт ашып тіркеліп кетейік, достар. Ал біз осы жерден өте беретін боламыз. Сіздер лайк басып отқан кезде, ал мен өтіп кететін боламын мына түрмеден. Чш, айтып қоймаңыздар Криштиану Роналдуға. Тағы да Рональдо біліп қойып жүрсем, айтып қойып жүрмеңіздер. Жанар сен түрменнен қашып кетті ғой деп. Опа, оп, және де осылай. Оп, енді не болды? Опа. Келесі, достар, Сега кезетін ойыны шығыпты. Мен естідім. Давайте сол ойынды ойнайын ба? Жазып кетіңіздер комментарияға. Сол Сега кезеттің ойынын ойна десеңіздер, мен ойнайтын боламын. Опа, опа, и давай, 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 қолдан ат, қолдан ат. Давай, атамыз қолынан, достар, тамақтармен. Опа, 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 оп, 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 опа, оп, тамақтармен қолдан атамыз. Опа да, бір қол сыдырай деп қалдық, достар. Давайте, не болып қалды? Біз тіреліп қалдық қой, достар. Достар, достар, да, тіреліп қалдық біз. Мәссаған, және өлетін боламыз біз. Криштиану Роналдуны ату керек, ана үстіде тұр. Біздің үстімізде тұр. Криштиану Роналду, мә, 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 мә. Мә, мен шыға алмай жатырмын мына жақтан. Опа, шықтық, шықтық, шықтық. Криштиану Роналдуны ату керек, ана төбеде жүр. Криштиану Роналду төбеде жүр. Төбеде жүр, төбеде. Опа, опа, дәл тигізуіміз керек. Опа, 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 оп, оп, оп. Бір қолы сынайын деп жатыр как Криштиану Роналдуның. Опа, опа, оп. Опа, бір қолын сындырған болатынбыз. Опа, опа, екінші қолын сындырамыз, достар. Давай, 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 давай. Сындырамыз. Давай, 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 давай. Аспанға қарап сындырамыз. Болды, достар. Сындырып тастаған болатынбыз. Енді біз машина Криштиану Роналдудың иісімен машинаға отырып алып қашатын боламыз, достар. Мінекей, мына Криштиану Роналдуның иісімен машина и қашамыз. Криштиану Роналдудың иісімен машина. Ал Криштиану Роналдудың иісімен машинаға отырып алып қаштық. Енді осылай қашып кеттік. Енді осы жерге тоқтаймыз да. Қалай түседі мына машинадан? Қалай түседі, достар? Мына машинадан қалай түседі сонда? Тоқта, мына машинасы Криштиану Роналдудың машинасы. А, бүйтіп түседі екен. Болды, кеттік. Ал қазір біздің самолетіміз келу қажет. Тоқта, қалай түсеміз мына жақта? Мына жақта қалай мінеміз, достар? Бұл жерді түсінбедім. Енді мына жерде, опа, опа, или мына машинамен бұзып өтеді ау, достар, менің ойымша. Опа, давайте, Криштиану Роналдудың есімен машина. И және де давай, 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 давай. Не болды анау? Мынаған не болды? Опа, и және де оп, оп. Достар, қазір мен жақсы идея білем. Опа, кеттік. Ал, достар, кеттік. Ал біз ойынды ұтуымыз қажет. Ал кеттік, ойынды ұтамыз қазір. Опа, мәссаған, достар. И және де осылай мініп кетейік. Опа, и осылай аламыз да, осылай мініп кететін боламыз, достар. Достар, сіздер давай каналға тіркеліп, лайк басып отырайық. Ал біз осылай мініп Криштиану Роналдудан түрмесінен қашатын боламыз. Криштиану Роналдудан есіме машина айдаған болатынбыз жаңа. И және де «Тут запах Криштиану Роналду» деп қоясың ғой. Ал біз, достар, вертолетымызға отырып алып қашатын боламыз. Мына жақта ақшаларды ұрлап кетейік. Ал вертолетпен қаштық. Криштиану Роналдудың түрмесінен қашып кеткен болатынбыз. Мінекей, достар, мен вертолетпен кетіп барамын. Пока.